Атомдық физиканың пайда болуы және дамуы. 12-ші дәріс. Дәрістің мақсаты. Атомдық физиканың пайда болуы және дамуы. Атом Резерфордтың атомдық моделі. Атом ядросының ашылуы. Кванттар туралы идеялардың пайда болуы. Зат атомды тұрады деген идея өте көне ғылым идеясы болып табылды. Біздің дәуірге дейінгі 6-7 ғасырларда Демокрит, Эпикур осы идеяға сәйкес заттың ең кіші бөлшегіне атомға дейін ғана бөлуге болады. Барлық зат атомдардан және атом аралық қуыстардан тұрады. Ал әр түрлі заттың болуы атомдардың пішіні мен мөлшеріне байланысты түсіндірілді. Бірақ бұл түсініктер дерексіз, ойдан шығарылғандықтан ұзақ уақыт бойы қолдау таппай келді. Тек 18-ші ғасырда ғана химиктер өз тәжірибе нәтижелерін атом ұғымын пайдаланып түсіндіре бастады. Атомдар жөніндегі осы түсінік ғылымда 19-ші ғасырдың аяғына дейін орын алып келді. Атом ядросы және элементар бөлшектер деген сөз физика курсында әлденеше рет қайталанады. Атом ядросының өзі элементар бөлшектерден тұрады. Физиканың атом ядроларының құрылысы мен түрленуі зерттелетін бөлімі ядролық физика деп аталды. 19-ші ғасырдың аяғы 20-ші ғасырдың басында ашылған бір қатар құбылыстарды атом күрделі және бөлінді деген түсініктерге сүйенгенде ғана түсіндіруге мүмкіндік болды. Катодтық сәулелерді зерттеу олардың электрондар ағыны екенін көрсетті. Бір 1896 жылы француз ғалымы Беккель радиоактивті құбылысын ашты. Осы құбылысты зерттеу нәтижелері атом өзгермейді және бөлінбейді деген түсінікті бүтіндей жоққа шығарды. Ал атом тұтас алғанда электрлік бейтарап болғандықтан оның құрамындағы электрондардың теріс зарядын теңестіретін оң зарядтаған бөлшектер болуға тиіс. Енді атомдағы осы оң және теріс зарядтар қалай таралып орналасқан деген сұрақ туады. Бұл сұраққа жауапты 1911 жылы ағылшын ғалымы Резерфорд тәжірибе жүзінде тапты. жылы ағылшын физигі Джордж Томсон атомның алғашқы физикалық моделін ұсынды. Осы модельге сәйкес атом оң зарядталған сфера, ал электрондар сфераның әр жерінде атом тұтас алғанда бейтарап болатындай орналасады. Бірақ Томсон моделі көптеген күдік туғызды. Резерфорд атом құрылысы моделін ұсынды. Бұл модельді атомдық ядро немесе планетарлық модель деп атады. Өйткені атом құрылысы күн жүйесіне ұқсас деп қарастырылды. Бірақ бұл модель атом құрылысының орнықты күйін және одан шығатын сәулелердің қарқынын физика ұғымдары аясында түсіндіре алмады.
Сондай-ақ атом құрылысына байланысты бар жаңа ашылған құбылыстарды да ескі физиканың шеңберінде фотоэффект, дененің жылулық, сәуле шығаруы және тағы басқа. Резерфорд моделіне сүйеніп түсіндіру мүмкін болмады. Дегенмен бұл модельдің дұрыстығын Резерфорд өз тәжірибесінде дәлелдеп берді. Сондықтан Резерфорд моделі мен классикалық физика арасындағы айтылған айрықтарды шешу үшін 1913 жылы Нильс Бор өз қағидаларын ұсынды. Осының негізінде Бор сутек атомының құрылысын спектр заңдылығын түсіндіріп бергенімен атом дүниесінде қатысы бар көптеген күрделі құбылыстарды сол кездегі атомдық физиканың шеңберінде сегізе алмады. Бор теориясында тиянақты атом теориясы бола алмады. Атом құрылысының және ондағы болатын күрделі құбылыстардың жүйелі теориясы микродүниенің кванттық заңдылықтары ашылғаннан кейін ғана пайда болды. Ол 1925-27 жылдар. Қазіргі заманғы атомдық физиканың мазмұны осы кванттық теорияға негізделген. Атомдық физика, атом теориясы, атомдық оптика, спектроскопия, рентгендік спектроскопия, радиоспектроскопия, атомдар мен иондар соқтығысуы физикасы тәрізді бөлімдерден тұрды. Атомдық физиканың жетістіктері физика, химия, астрономия, биология ғылымдарының да күрделі техника мәселені шешкенде кеңінен пайдаланды. Суретте атомның күрделі жүйе деп ұйғарып, оның алғашқы моделін ұсынған ғалым Джордж Томпсон суреті көрсетілген. Томпсон моделі бойынша атом радиус дегеніміз радиус шамамен 10^-10 дәрежесі метр болатын шар. Бұл шардың бүкіл көлемінде 10 зарядталған, ал теріс зарядты электрондардың орнын оның ішінде су тамшыларының ішінде жүзіп жүрген түйіршіктер тәрізді қозғалып жүреді деп көрсеткен болатын. Ал келесі суретте Резерфордтың бұл модельді басқаша, бұл модель бойынша атомдағы оң зарядтар Томпсон моделіне бүкіл көлеміне таралмай, керісінше оның орталығында жинақталады. Атом ядросы деп атайды. Ал электрондар болса күн жүйесіндегі планеталар тәрізді ядроны айналып қозғалып жүреді деді. Атом ядролық моделі альфа бөлшектердің жұға алтын фольгадан шашырауын дұрыс түсіндіргенімен екінші арнан басқа қиындыққа жолықты. Оның мәнісі мынада болады. Классикалық термодинамика заңдары тұрғысынан атомның планетарлық моделі тәрізді жүйелер орнықты болмауы тиіс еді. Себебі электрон ядроны айнала үдей қозғалатын болғандықтан өзінен электромагниттік сәуле шығаруы тиіс. Ал бұлай сәуле шығару оның энергиясын кемітеді де соның салдарынан электронның айналу радиусы бірте-бірте кеміп түбінде ол ядроға құлап түсуі тиіс болатын. Бірақ тәжірибеде болған мүлдем кері нәтиже береді. Теория мен тәжірибенің арасында осындай қарама-қайшылықты шешу жолында ғалымдарға біраз тер төгуге тура келді. Бұл бағыттағы зерттеулер бойынша алғашқы еліріктей табысқа дат ғалымы Нильс Бор жетті. Ол классикалық физиканың атомдық жүйеге қатысты барлық көзқарастарын қайта қарай келіп, оның атомдарға қатысты жаңа тәжірибелік деректерді
түсіндіруге дәрменсіз екеніне көзі жетті. Бұл жерде классикалық физика ауқымынан тысқары шығу қажет болды. Нильс Бор 1913 жылы солай жасады да. Ол атомның жарықты шығаруы мен жұтуы жөндегі өзінің түсінігін екі постулат түрінде тұжырымдады. Бірінші постулаты: атомдар тек стационарлы күйлер деп аталатын қандай да бір күйлерде ғана бола алады. Бұл күйде электрондар ядроны айнала үдей қозғалғанмен өздігінен сәуле шығармайды деді. Екінші постулатында сәуле шығару немесе жұту тек бір стационарлы күйден екіншіден күйге өткен кезде ғана болады. Ал шығарылған немесе жұтылған сәуленің жиілігі мына шарттарды қанағаттандырады деді. H nu тең болады E N минус E M. Бұндағы H nu деп отырғанымыз шығаратын немесе жұтылатын энергия. E N және E M деп отырғанымыз осы стационарлы күйлердің энергиясы. Мұндағы H деп отырғанымыз ол Планк тұрақтысы. Атомдардың энергия күйлерін энергия деңгейлері арқылы белгілеп, сәуле шығару және жұту үрдістерін көрнекті түрде көрсетуге ыңғайлы. Франк және Герцтің тәжірибелері. Сутегі атом үшін есептеген спектрлердің тәжірибе нәтижесіне сәйкес келуі Бор теориясының үлкен табысы еді. Бірақ бұл әлі де стационар күйлердің болатындығының атом энергиясының кванттарының айқын дәлелі еместін. Атом энергетикалық күйінің дискретті болатын алғаш рет дәлелдеген тәжірибе Франк және Генри Герц тәжірибесі болды. 1913 жылы орындаған бұл тәжірибеде электрондардың сынап атомының шашырауын зерттеген болады. Атомдар мен иондардың ішкі құрылысын анықтау және оларды өзара соқтығысу заңдылықтарын зерттеу кванттық электроника және плазма физикасы тәрізді жаңа ғылым салаларының пайда болуына ықпал етті. Атомдық физикадағы атом жөніндегі жүйелі ілім адамзаттың дүние танымын кеңейтті. Бақылау сұрақтары. Бірінші, атомдық физиканың пайда болуы және дамуы. Екінші, атом резерфордтық атомдық модельдері. Үшінші, атом ядросының ашылуы. Назарларыңызға рахмет.